Бүгін 17-ші Азия ойындарының жеңімпазы Андрей Ақтауов пен күміс жүлдегер Ринат Сағандықовқа деген құрмет ерекше болды. Себебі екеуде ел намысын қорғап, каратеден үздік шықты. Қос азаматты құттықтаған өңір башысы Андрей Дастанұлына пәтер сертификатын табыс етті. Ал екінші орын иегері Ринат Сағандықовқа 500 000 теңге ақшалай сыйлық берілді. Бесінші орынға табан тіреген Александр Тарабрин мен Айгүл Байқұлова да құрметсіз қалмады. Оларға теледидар тарту етілді. Спортшыларды үкілеп жарысқа қосқан жаттықтырушыларға алғыс хат пен бағалы сыйлық табысталды. Бұл жастардың спортқа бет бұруына, байрақты додаларға қатысушылар санының артуына септігін тигізеді, деді өңір басшысы. Сіздерді мақтан етіп, осы жалпы біздің жастар арасында оларға үлкен бір тәрбие болады, рухани тәрбие. Күш алады, сіздердің жеңістеріңізді көріп, осы бұқаралық түрде оларды спортқа тарту. Қазір айтып, көрсеткіміз 25%-дан асып отыр. 2023 жылға дейін елбасы бізге міндет ретінде, тапсырма ретінде беріп отыр. 30%-ға жеткізуді осы халықты, халықтың 30%-ын осы бұқаралық түрде спортпен шұғылдану қамту мәселесінде. Өңірде енді самбо, карате, дзюдо, күрес, бокс секілді спорт түрлерін дамыту мақсатында үлкен спорт сарайын салу жоспарда бар. Алтынай Сағындықова, Жаслан Жұбай, Тәулік.